Мен осы сағатты тапқалы бүкіл адамның ойын оқи алатын болғам. Қойш, татабо мен осы сағатты шешпесем де оқи алам адамның ойын. Адамдардың ойын оқысаң, менімен де оқымайсың сонда? Сәлем, бұл жайлы Шымкент. Қандай әдемі, бірақ әңгіме ол жайлы емес. Мен жайлы. Таныс болайық. Менің атам Марат. Мен ұйқыны жақсы көрем. Или ұйқы мені. В общем, екеуміз бір-бірімізден. Өйткені қиялдағына түсімде көрем. Ал бұл менің анам. Анамды қатты жақсы көрем. Бірақ Марат, әлі тұрмағансың ба? Қоқыс таста дедім ғой мен саған. Тұр бол тез. Давай, тұр. Кас. Құрметті оқушылар, Қазақстанның астанасы қайғалы деген кезде бәріміздің ойымызға келетіні жалғыз ғана, алайда біз тарихқа үңіліп көргенбіз бе? Қазақстанның астаналары қайғалы болды деген себепті. Ал сендерге сұрақ, сонымен Қазақстанның үшінші астанасы қайғалы? Нұр-Сұлтан. Мен қазір атауы. Негіз оқу керек еді. Қазақстанның астанасын білмейді екен. Кешке футбол ойнау керек еді. Ойнамаған көп болды. Сабақтан кейін балдарды жинап айтамын. Аға, мен айтайыншы. Тұр, айта ғой. Қазақстанның үшінші астанасы Алматы. Бәрекелді, тамаша. Жарайсың, отыра ғой. Мен сағат тауып алдым. Сағат тауып алғанды достарыма көрсеттім. Осылай бәрін біліп қойды. Марат, қолымдағы сағат не болды? Сатпадық па? Сату керек. Үлкен ақша шығады ғой. Айтпақшы, мен бір жерді білем, сағатты қымбат алатын жерді. Сағат сатқанда қанша болады екен? Бір 300 мыңдай болады ғой. Онда, онан өрік 300 мың дей ма? Өте көп ақша. Кешке барып сатып жүрейін ма? Жоқ, ешқай сатпаймын мен сені. Мені мұқияттында, сау басыңа сақина тілеп алмай тұрғаныңда, бұл бәледен тезірек құтыл. Адам таппайтын жерге құртып жер, оны көп тағатын болсаң арты жаман болады. Сіз кімсіз? Қандай бәледен? Қашан, қай жерден алғаныңды сұрамай-ақ қояйын. Менде уақытты қыз. Бұл сағат егесіне белгісіз күш береді. Әр адамға әр түрлі береді. Қандай күш екенін білу үшін сағатты оң қолыңмен ұста. Бірақ күш бергенімен сағат егесін іштей өлтіре бастайды. Оның үстіне бұл сағатты іздеп жүргендер де бар. Енді түсінген секілдімін. Мен сенен сағатты алмаймын. Сен маған көмектес. Қалай? Айтқанымдай, сағатты адам таппайтын жерге қой. Айтқанымды орындай, шектен шықпа. Оның соңы жақсылыққа апармайды. Мен адамдардың ойын оқи алам. Керемет.
Потолок биік. Егерде потолокқа қарай түкірсек түкірігін жетемегене, әлде жетпей қалып, аузыма түсіп қақылып қарамайым. Сағатты сатпақшы болған еді, әлі сатпапты, егесіне қайтарып берем деген шығар. Бүгін қайтсем деп бес алу керек. 90-дыққа топшы қылмастан болғаны. Сонымен қазақ хандығы қай жылы және кімдер құрды? Кім жауап береді? Мың 465 жылы Керей мен Жәнібек құрған. Қазақ хандығына 1465 жылы Керей мен Жәнібек құрды. Жарайсың, Марат, отыра ғой. Тамаша. Мына жауабым өте қиын екен. Не істеп отырсыңдар? Қоя тұр. Бұл сұрақ қиын екен, басқасын қойшы. Тілден ұшып, құлаққа қонады. Ол не? Оның жауабы сөз екен, ешкім білмейді. Тіпті бір қиындығы жоқ, бұның жауабы сөз. Дұрыс, Марат. Ал келесісі, одан көп алсан, ол сонша көбейеді. Ол не? Жауабы шұңқыр. Жауабы шұңқыр. Мәссаған, Марат, тағы да дұрыс. Бәрін тауып жатсың ғой, енді мен жасырайыншы. Ол біздікі болғанмен оны басқаларда қолданады. Мантабарка ма? Неге? Білмеймін, әйтеуір үйдегі мантабарканы біз ғана емес, көршілер де қолданады. Жауабы біздің есіміміз. Таптым, оның жауабы біздің есіміміз. Тағы да дұрыс. Айжан, жаңа жұмбақты айтшы. Марат, кімдер отырып жүреді? Шахматистер екенін білмейтін шығар. Марат, сен бұны табылмайсың. Менен алған ғой. Бұның жауабы шахматистер. Өте дұрыс. Марат, сағатыңды әлі сатпапсың ғой. Бұл әңгімені кеше қойған сияқты еді. Сен де сағатты сатпақшы болдыңдар ма не? Солай болмақшы болған, біреулер задне бермегенде. Жылау арам сен кесімнен қанша ақша ұшты? Әлі де кешеміз. Егер сағат ұрлап алып апарып сататын болсам, көп ақшаға дегенім. Асхат, өзің жылаусың, түсінің ба? Рауан, мен сағатты ұрлау туралы ойыңа да алушы болма. Мен сені олай деп ойламаппын. Анау есінен алып жасқан ба? Кім біледі? Сағаттың болғаны қандай жақсы болды. Кімнің іште не жатқанын біле аламын. Аяжан не ұнатады екен? Жаңа тәрбек сабағынан 5 алдым ғой. Аяжан, мен сен үшін қуаныштымын. Қыздар, не әңгіме айтып жатсыңдар? Сол сабақ туралы ғой. Аяжан, сен жұмбақта керемет жасырады екенсің. Аяжан, сен жақсы көретін шоколадың қандай? Менің жақсы көретін шоколадым. Тұра. Мен өзім табамын. Қош, өзім білем. Сымбат, тұра тұршы. Аяжан қайда? Мамасы шақырып қалды. Неге сұрадың? Оған бір сыйлығым бар еді. Алмаған ше. Мынау саған. Нет. Үйге қарай бара жатсың ба? Иә. Жүр, кеттік, бірге барайық. Мен осы адамдардың ойын оқиғаларында балдырға айтайын ба? Асхат, бүгін мен саған бір нәрсе айтуым керек. Мен осы сағатты тапқалы ше, бүкіл адамның ойын оқиғаларын болғам. Қойш, табу мен осы сағатты шешпасам да оқи алам адамның ойын. Менің не оқи аласың ба? Иә, оқи алам. Менің оқып беш? Адамдардың ойын оқысаң, менің не оқып беш онда?
Жоқ, құрсын, айтыр. Осы бала деген айтқан кезде істеп қойса ғой. Жұрттың балаларына көріп қызығасың. Келдің ба бала? Қалай тәрбиеледі екен осы? Тез киім шеш, тамаққа жүр. Жиналма қалды. Көп болды ғой, Не істейміз? Давай бүгін кешке жинал футбол ойнайық та. Давай. Марат, барасың ба? Жоқ. Марат, не болды саған? Жүрші? Негізі, соңғы күндері сен бізбен араласпайсың, вообще бізбен сөйлеспей кеттің ғой. Неге? Неге екенін айтайын ба? Айтшы. Сендер мені бұрында қиялсың дейсіңдер, армандапсың дейсіңдер. Мен сол қиял ерекше қабілетіме жеттім. Аслында мені вообще қолдамайсыңдар. И вообще ше, мен дос болып қойыңдаршы, бақыма. Араласпай қойыңдаршы. Давай. Давай енді, Марат, мен досымен алдық та. Давай. Бірақ қалай? Түсінбедің? Сонда сендер мені алдым үшіндер ма не? Тоқта, қазір бәрін саған түсіндіріп. Мына күйді ғой, біз неге шақырдыңдар? Неге шақырғанда ше? Қыздар, жігіттер мен план. Қандай план? Қандай план дегенде ше? Маратты білесіңдер ғой? Иә. Сол, біздің Марат андай ше, қиялилау емес па? Иә. Соған бір жесткий пранк жасаймыз ба? Давай. Қандай ба? Ол ренжіп қалмайма, ертең андай қып. Ренжімейді. Соған бір идея керек. Кімде қандай идея бар? Менде бір идея бар. Қандай? Короче, есіктің алдына сағат қойып кетеміз да. Біздің ойымызды оқитын. Бірақ оны қалай істеу керек білмеймін. Таптым. Иә? Онда даусымызды записке басайық. Қаласың ба? Сонда біз ойымызда жүріп атқан сөздерді записке басып алып, ол сонда алданып қалмай ма? Біздің ойымызды оқып атырмын деп. Иә. Давай онда кірсейік. Бастайық. Ол точно ренжіп қалмай ма? Жасамай қойшы ренжімейді ғой. Кеттік. Бәрі солай болды. Қалай екен? Тоқтаңдаршы. Осының бәрі өтірік па не? Әрине. Сенбеймін, мына қыздар ше. Енді Марат, кешір, біз де оларға көмектестік. Мамам ше, мамам дауысын естіді ма? Мамаң негізінде келіспеген, бірақ пожалуйста. Жоқ. Шеше өтініш. Жоқ дедім ғой, жоқ, болмайды. Шеше өтініш. Енді досымыздан бос қиялдан арылтайық та. Мен не істеуім керек сонда? Менен не көмек керек сендерге? Телефонға голосовой қоссасыз, сосын оны балаңыз келгенде қосып қойсаңыз болды. Жарайды онда. Онда мен бір шартым бар.
көндірдік. Ал сағат негізші, мен оны көрдім о. Енді ол жағын алдамайтын шығарсың әлі. Сағаттың есі керек па? Бұл біздің Сұңқар, біздің актер. Біраз киноларға түскен. Қандай кинолар еді? Алтын кнопка, тағы да ұрылар деген. Бұл не важно. Танымал емес қой, бірақ бүгін рөлін әдемі ойнап шықты. Таныс қойыңдар. Бұл менің актер досым Сұңқар аты. Не ол сонша тесіліп қарадың ғой, астынан болса, үстіме дейін. Мына таз актер екен ғой. Молодец. Қысқасын айтқанда, бұл сағаттың егесі. Қалай? Енді бұған не дейсің? Сонда бұның бәрі өтірік болды ма? Иә досым, өтірік. Өмір шынайы өмір сүру керек. Иә. Сен бос қиялға беріліп, жанында өздірген жақын достарыңды ұмыттың. Есіңде ме баяғыда өзге жұрттар қалай тамсанып қарайтын еді? Бірге футбол ойнайтын едік, бірге жүріп әзілдер айтатын едік. Ал қазір бұның біреуі де жоқ. Біз бұрынғы Маратты қайтарғымыз келеді. Кешіріңдер достарым, мен өз қателігімді түсіндім. Мен бұл өмірде босқа қиялдай беріппін. Мен енді шынайы Маратпын. Біз қуаныштымыз досым. Жарайсың. Иә, Марат өз қателіктерін түсініп жетті. Ол бос қиялмен емес, тек достарымен ғана бақытты болатынын түсініп жетті. Олар әрмен қарай достықтарын жалғастырды. Сіздер де достарыңызға адал болыңыздар. Бос қиял, ол бос қиял. Достар, қалай біздің кино ұнады ма? Егер де сен де дәл осындай киноға түскің келсе, мына төмендегі номерге хабарласып, WhatsApp-қа жаз. Құрметті ата-аналар, сіздің де балаңыз жұлдыз болуға әбден лайықты. Біз сіздерді күтеміз.